Алисатай аудандық ішкі істер бөлімінің бастығы Алтынбек Құбайдулиннің жұмбақ өлімімен Атырау облысының арнайы прокуратурасы айналысатын болады. Браконьерлерді қамқорлығын алған үшін 250 мың теңгемен үш келі уылдырық алып жатқан жерінен ұсталған майордың өліміне қатысты екі қылмыстық іс қозғалды. Осы қызмет еткен кезінде өзіне де қызметіне де ешқандай наразылық соқтап туындаған жоқ. Бүгін Исатай аудандық ішкі істер бөлімінің бастығы Алтынбек Құбайдулиннің денесі жер қойнына табысталды. Әріптестерінің пара алды деп айыпталғанына қарамастан, жерлеу рәсіміне Атырау облысы ішкі істер департаментінің басшысы құрамымен өзге де қызметтестер келді. Заңсыз балық аулаушыларға қамқорлық көрсетемін деп ақша алмақ болған жерінен ұсталған Құбайдулиннің түсініктеме алу кезінде жағдайы нашарлап ауруханаға жеткізілген болатын. Артынша терезе арқылы қашып шығып, біздің жасырған майордың денесі Атыраудағы салынып жатқан ғимараттардың бірінен табылған. Ал полицейдің жақындары баласының өліміне ұстағандарды кінәлап отыр. Әзірге прокуратура өкілдері қылмыстық істі нақты тұлғаларға қозғаған жоқ. Азамат Құбайдулиннің мүрдесі табылу фактісі бойынша ішкі істер департамент, Атырау облыстық ішкі істер департаменті мен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 102-бабының 1-бөлігімен қылмыстық іс қозғалды.